армысыздар, аймақтың бас арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Санитарлық қауіпсіздік қатаң сақталса, карантин режимі жеңілдетіледі. Үкімет басшысы ел аймақтарымен селекторлық жиын өткізді. Карантинде біз қажетті сақтық нормативтерін сақтаймыз, бірақ сонымен қатар карантиннен шығудың жолдарын қарастырып, жұмысты бастауымыз керек. Карантин дала жұмыстарына кедергі емес. Ақсулық диқандар 700 гектар жерге қызылша сеуіп үлгерді. Жалпы меже 3000 гектардан асады. Майдың 5-ні дейін ауа райы кішкене мүмкіндік беріп жатса, мамырдың 5-ні дейін толық сеуіп кетеміз деген жоспардамыз. Пара беремін деп басы бәлеге қалды. Карантиндік блокбекеттен ақша беріп өтпек болған әлелік азамат ұсталды. Маска кимек түгілі мас күйінде ұсталған жүргізушілер де бар. Екі жағдайда да ұсталған жүргізушілердің бұған дейінде осыған тектес құқық бұзушылық үшін көлік басқару құқығынан айырылғандығы белгілі болды. Ел президенті келесі аптада коронавирусқа байланысты халыққа телевизиялық үндеу жариялайды. Бұл жөнінде бүгін президенттің баспасөз хатшысы мәлім етті. Ақпарынша еліміздегі және әлемдегі эпидемиологиялық ахуал үнемі өзгеруде. Жуырда түскен ақпараттар негізінде төтенше жағдай режимінің және карантин шараларының ұзартылуына қатысты тиісті шешім қабылданатын болады. Мемлекет басшысы дағдарысқа қарсы менеджменттен бөлек стратегиялық жоспарлауға да мән беріп отырған есте ұстауымыз керек деп жазды Берік Уәли. Санитарлық қауіпсіздік қатаң сақталса, карантин режимі жеңілдетіледі. Бұл туралы премьер-министр бүгінгі үкімет отырысында айтты. Яғни карантиндік режимге өзгерістер енгізумен біртіндеп жеңілдету туралы тиісті шешімдер қабылданады. Онлайн жиында сонымен қатар Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының 2020-2025 жылдарға арналған жоспары таныстырылды. Денсаулық сақтау министрінің мәліметінше, бүгінгі күнге елде COVID-19 індетін 1967 адам жұқтырған. Ең көбі Алматы қаласында 669, десе де 20 сәуірден Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласында санитарлық режим жеңілдетілді. Бірқатар кәсіпорын жұмысын бастады, себебі экономика тұралап қалмау тиіс. Осылай деген үкімет басшысы селекторлық жиында жеңілдетілген санитарлық режимге басқа да өңірлер дайындалу керектігін айтты. Тек тәртіп қатаң сақталуы тиіс. Карантинде біз қажетті сақтық нормативтерін сақтаймыз, бірақ сонымен қатар карантиннен шығудың жолдарын қарастырып, жұмысты бастауымыз керек. Экономика тұраламау тиіс. Бұл біздің басты талабымыз. Тұрғындардың табысына, жалақысы мен қамтылуына баса назар аударыңыздар. Қазір барлығында ошақтар белгілі, барлық облыс жабылған. Сондықтан карантин аймақтарының ішінде барлық санитарлық қауіпсіздік талаптарын сақтап, карантинді жеңілдету мәселесін қарастыру керек. Кейбір салалар мен бизнес субъектілері жұмыстарын қайта жалғастыра бастасын. Жұмыс істеңіздер. Онлайн жиында Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының 2020-2025 жылға арналған жоспары таныстырылды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің баяндауынша, бұл бағытта 112 инфрақұрылымдық жоба ұсынылған. Оны жүзеге асыруға 5,5 триллион теңге қарастырылыпты. Ал биыл автожол саласының өзіне 680 миллиард теңге бағытталып отыр. 200 мың адам жұмысқа тартылып, республикалық және жергілікті маңыздағы 9,5 шақырым жол жөнделеді. Бұл облыстық және аудандық маңызы бар жолдардың 90%-ын жақсы және қанағаттанарлық жағдайға жеткізуге мүмкіндік береді. Бұл мақсатқа 2020 жылы 229 миллиард теңге көзделген. Бейбіт Атамқұлов сондай ақ теміржол, су және әуе көлігіне қатысты 5 жылдық жобаларды таныстырды. Өңірге қатыстысы биыл бағдарлама шеңберінде Үшарал әуежайының ұшу-қону жолақтарына қайта жаңарту жұмыстары басталады. Мегаполис пен іргелес аймағымыз үшін маңызды ірі жобаға премьер-министр баса көңіл бөлді. Үлкен Алматы айналма жолақтар жолы қалай болып жатыр? Үлкен Алматы айналма автомобиль жобасы, ол айналма автомобиль жобасын іске асыру концессионердің өз қаражаты есебінен жүзеге асырылды. Құрылыс монтаж жұмыстары 26 жарым километрге өрістелді. 300-ге дейін жуық адам істеп жатыр. Ағымдағы жылы барлық 66 шақырым жұмыстар қамтылады деп біз күтеміз. Жұмыстардың бәрі басталды.
Айта кету керек, үлкен Алматы айналма жолын салу құны 167 миллиард теңге. Облыстың Талғар, Іле, Жамбыл, Қарасай ауданын басып өтеді. Стратегиялық маңызы зор жоба, тағы бір ірісі Алматы Өскемен тас жолы құрылысына 115 миллиард теңге бөлінген. Жалпы Алматы облысының нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша үлесі басым, ең көлемді бөлігі тиесілі, тек жүйелі жұмыс істеу керек. Сонда бөлінген қаржы да мерзімінде игеріліп, өңір экономикасы алға басады. Осылай деген Амандыға басулы жауаптыларға бағдарлама бойынша жұмыс істеуді тапсырды. Жазира Исаева, Жаслан Шынкенже, Жетсу телеарнасы. Өңірде COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны 53-ке жетті. Соңғы 8 жағдай Іле, Еңбекші Қазақ аудандарында тіркеліп отыр. Науқастардың 5-еуі Шелек ауданының тұрғындары. Өзге 3-еуі өтеген Батыр кентінен індеттің күн сана бөршуіне байланысты бүгін Еңбекші Қазақ ауданы толықтай жабылды. Шелек ауылы мен Есік қаласындағы қозғалыс уақытша тоқтатылып, қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Еңбекші Қазақ ауданы мемлекеттік бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес әкімшілік аумақта карантиндік режим енгізілді. Тиісінше тұрғындардың бейсауат жүруіне шектеу қойылды. Дүкен, дәріхана атаулыға қажет болған жағдайда бір үйден бір адамғана шығуына рұқсат. Осы екі мекендегі тұрғындар еш себепсіз көшеге шығуына рұқсат жоқ. Тек қана бір отбасының бір адамы күнделікті дәріханаға және дүкенге барып тұруға рұқсат беріледі. Егер бұл тәртіпке бағынбайтын болса, азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорғанда медициналық маска тігетін цех ашылды. Техно авиагрупп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бұған дейін әлеуметтік қызмет түрлерін саудалаумен айналысқан. Енді елдегі төтенше жағдайға байланысты өндірісті әртараптандыруды жөн санапты. Коронавирус мәжбүрледі. Жаңа цех лентасын екі адам кесті. Бірі әкім, бірі кәсіпкер. Шашу шашылмады, тілек айтылмады. Қауіпсіздік маңызды. Бұл ғимарат бір жыл бұрын бос тұрған. Талдықорғандық кәсіпкер Жарылқасын Болатұлы қазіргі сұранысты тап басып тігін цех ашты. 50 адамды жұмыс қалды. Кейінгісін көре жатар. Әзірге тәулігіне 30-35 мың медициналық бетперде тігуге кірісті. Мында қиын кезеңде халықтың ішінен шығып осындай Талдықорғанды өзіміздің жерлесіміз, бауырымыз, азаматымыз дер кезінде осындай іске бас бұрып отыр. Алдағы уақытта мына індеттен құтылып, маскаға көп сұраныс болмаған жағдайда жаңа мен сұрадым. Ол жігіттен бұл спец одежда тігумен айланысады. Бүгінгі күннің өзінде осы маска тігуге 2 айға объемы бар. Тігіншілер таңғы сағат 8-ден кешкі уақыт 6-ға дейін жұмыс істейді. Мұндай шешімді елдегі бетперде тапшылығын ескеріп басшылық қабылдаған. 2 айда 2 миллион дана бетперде дайындап шығару жоспарда бар. Оған Қарағанды облысындағы жеке компания тапсырыс берген екен. Қазір мұнда 40 тігін машинасы орнатылған. Оның саны келер аптада тағы 30-ға ұлғаймақ. Сондықтан тігін тіге алатын мамандарға есігіміз ашық дейді цех жетекшісі. Машинкалар бізде последний модели, анандай Джек F4 деген. Высокоскоростной, бесшумный машинкалар. Өте самый жақсы тестіге етін машинкалар. Одноразовый маскалар бұлар. 2 сағат, 3 сағат бір маска. 2 сағат ауыстыру керек. Бір рабочий күнде 4 маска положен адамға. Бұл единственный маскалар, который вирустан защитеді. Тряпочный, многоразовый маскалар. Бетперде арнайы вирусқа арналған СМС деген көк матадан 3 қабатталып тігіледі. Жұмысқа алғашқылардың бірі болып Анар Сауменова қабылданыпты. Тігін тігуде бірнеше жылдық өтілі бар қала тұрғыны маска дайындауды тез меңгеріп алған. Осы кәсіппен айналысқаныма 6 жыл болды. Қазір енді осындай елімізде коронавирус пандемиясы болып жатқандықтан жұмыс орындарын бәрі тоқтап қалды. И осындай қаламызда осы маскамен тігетін шағын кәсіпорын ашылды дегеннен кейін осында жұмысқа келдім. Істеп жатқанымызға міне 2 күн, 2-ші күн. Күніне 500-600-ден маска тігеміз. Осындай 3 слойлық одноразовый маска. Жеке серіктестік басшылары жұмысшыларына да қолайлы жағдай жасаған екен. Мәселен, үйінен келіп қайтуына арнайы тасымалдайтын көлік бөліпті. Сонымен қатар тегін түскі тамақ та беріледі. Және де белгілі мөлшерден жұмысты артық орындаған адамның еңбегі ескеріледі дейді мамандар. Айта кетейік, серіктестік басшылары Талдықорғанның басқа да аймағы мен Текелі қаласынан қорғаныш бетперде тігетін цехтар ашуды жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы.
16-400-650. Амандық Баталовтың қант қызылшасы бойынша жетсуықтар алдына қойған міндетін тұжыра осылай атап жүр. 16 мыңға гектарға себіліп, түсім 400 центнерден айналып, жалпы түсім 650 тонна болуы тиістігін білдіреді. Үлкен аманат артылған ауданның бірі Ақсу биыл тәтті түбір алқабын 3 мыңнан аса гектарға жеткізіпті. Үлкен іске кішкентайда болса, үлесін қосып отырған шаруашылықтың бірі көгөзек серіктестік өз күшіне сеніп, 120 гектарға қызылша себуге міндеттем алыпты. Өткен жылы 60-тың айналасында тын 540 центнерден өнім алған еді. Биыл алқабында түсімділігінде арттыруға құлшынып отыр. Ең бірінші септігіміз бидай септік, сосын зығыр септік. Қазір қантыларын себіп отырмыз. Енді біраздан кейін бір 3-4 күннен кейін майбыршаққа бастаймыз. Ринат Әдісбай франциялық және германиялық аса өнімді тұқымдарын сеуіп жатыр. Отандық тұқымның да озықтарын сынама қойы бар. Жалпы егіс алқабы 450 гектар. Қызылшадан қалғаны дәнді дақылдардікі. Техникадан проблема жоқ. Он жаңа трактормен қажетті тіркемелері бар. Ауа райы қолайлы болса, дала жұмыстарын мерзімде аяқтаулары тиіс. Көктемгі егіс жұмыстарына биыл қолдау ерекше. Арзандатылған жанар жағармай алдық. Бұл онсыз да шығыны көп шаруа адамына үлкен демеу. Жауын шашын болып жер дегдуын күткен біз. Күнісі да қазір қауырт қимылдап жатырмыз. Ауданда үлкенді кішілі 2000-нан аса шаруашылық құрылым бар. Оның 116-сы қант қызылшасын өсірумен шұғылданады. Биылғы меже тек қызылша бойынша 3000 гектардан аса алқапты игеру. Бүгінге 700 гектарын сеуіп тастады. 67000 жағы 30000 гектары, 30500 гектары дәнді дақылдар. Оның 3167 гектары қант қызылшасы. Майлы дақылдар 15000 гектар майлы дақыл себеміз. Соның 2600 гектарға картоп себіледі шаруа жоқтармен. Оның 10200 көлемінде мал азығына. Ал қант қылшасы бойынша бүгінгі таңға біз 20% жеп болдық бүгінгі таңға. Рахат Рахымжанов, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Облыстың барлық ауданда қауіпті індеттің алдын алу үшін дезинфекция жүргізіліп жатыр. Алакөл ауданындағы атқарылған залалсыздандыру жұмысымен таныс болыңыздар. Алакөл ауданындағы дезинфекция жұмысына жергілікті бюджеттен 1 миллион 350 мың теңге бөлінген. Оған санитарлық тазалау жұмыстарына қажетті заттар алынды. Зарарсыздандыру үрдісіне нөмірі 403-98 әскери бөлімінің 180 жауынгері және СС пен ветеринария бөлімінің 15 маманы жұмылдырылған. 4 техника тартылыпты. Дезинфекциялық жаяу патрульдік топ аудан бойынша 1 миллионнан аса шаршы метр көлемді қамтыды. Автобекеттер, базарлар, автотұрақтар, саябақтар, скверлер, аллеялар, көпқабатты үйлер, айылдамалар, спорт алаңдары дезинфекцияланды. Жалпы санитарлық тазалау жұмыстары аудан бойынша 24 ауылдық округте жүргізіліп жатыр. Карантин талабын бұзғандар жазаланды. Кешкі 8-ден кейін қалада бейберекет жүрген 400-ден аса көлік тіркелді. Жартысының рұқсат қағазы болса, тәртіпті бұзған 19-ына әкімшілік хаттама толтырылды. Кешкі 8 шамасы қала тым-тырыс деуге келмей тұр. Карантин режиміне қарамастан қозғалыс әлі тоқтамаған. Рейтке шыққан сақшылар назарына алғашқы болып іліккен мына көлік. Toyota маркалы машинаны тізгіндеген азамат кешкілік тасымалдауға шығыпты. Жүруге рұқсат қағазы да жоқ, жолаушы тасымалдауға қатысты шектеуді де ескермепті. Эпидемиологтың қаулысы бойынша бір автокөлікте сізбен бірге, жүргізушімен бірге екі ақ жолаушы отыру керек. Артсақта екі жағында отыру керек екі жолаушы. Артада, ортада расстояние болу керек. Төтенше жағдай кезіндегі тәртіпті бұзған тағы бір жүргізуші кездесті. Бұл жолғы жолаушылар анасы мен баласы кешкілік шығуларын дәріханаға шықтық деп түсіндірді. Алайда талап ортақ, құзырлы мекеме өкілдері оларға да ескерту берді. Тым кешірген азаматтардың көбі таксистер. Рейд барысында анықталғандай, бірінің арбер қатынауға рұқсат қағазы бар болса, енді бірінікі мүлде заңдастырылмаған. Көлік толы жолаушылармен қатынап жүргендері де болды. Полиция департаментінің өкілдері әр қайсысын тоқтатып, шектеулерді түсіндіріп берді. Осы бір сағат көлемінің ішінде Талдырған қаласының Нұрсұлтан проспектінің бойында 30-дан астам автокөлік тексеріліп, оның ішінде
3 жолаушы тасымалдаган 2 жүргүзүүчү аныкталып, оларга акимчилик каттамалар толтурулду. Жалпы рейд барысында 404 көлүк токтотулду. Дени себепсиз жүргөндөр, облыстык бас санитар каулусун бузган 19-уна акимчилик каттама толтурулуп, айыппул салынды. Жалпы карантин режимине байланыштуу калада кечки 8-ден кийин жөнсүз жүрүүгө болмойт. Дәл осы уақытта дүкендердин де басқа да қажетті нысандардың да қызметіне шектеу қойылған. Камшат Мухаммеджан, Жасулан Шымкенже, Жетсу арнасы, Талдықорған. Пара беребінде басы бәлеге қалды. Карантиндік блокбекеттен ақша беріп өтпек болған әлелік азамат ұсталды. Маска кейіп масаң екенін байқатпаймын деген жүргізуші де сан соқты. Карантин тыйым талаптарына селсоқ қарағандар заң бойынша жауапкершілікке тартылмақ. Блокпекеттен өту құны 5000 теңге. Осылай деп санаған әлелік азамат Алматы қаласына оңай өтпек болған. Жергілікті тұрғын діттеген жеріне жете қоймақ болып, полиция өкіліне пара ұсыныпты. Бұл жағдай 17 сәуірде аудандағы нөмірі 4-ші блокбекетінде тіркелген. Қазір тәртіп сақшысына ақша ұсынған 40 жастағы азаматқа қатысты іс қозғалды. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 367-ші бабының 1-ші бөлігіне сәйкес, яғни мемлекеттік функцияларды орындауға уәкілеттік берілген адамға пара беру бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. 5000 теңге көлеміндегі ақшалай қаражат тәркіленіп, қылмыстық іс материалына қосылды. Ал мына азамат мас жүргізуші. Блокбекеттегі полицияға қарсы шығыпты. Оқиға Қаскелең, Шамалған автожолындағы Алма 8 постында болған. ЗАЗ Шанс маркалы көлік иесі полицейлердің тоқтатқанын елемей қарсылық танытыпты. Салдарынан бір тәртіп сақшысы соққыға жығылған. Дене жарақатын алып қызметтік киімі жыртылыпты. Қазір бұл іске қатысты қылмыстық және әкімшілік іс қозғалған. Мас күйінде көлік жүргізу деректері Еңбекші Қазақ пен Талғар аудандарында да тіркелген. Екі жағдайда да ұсталған жүргізушілердің бұған дейінде осыған тектес құқы бұзушылық үшін көлік басқару құқығынан айырылғандығы белгілі болды. Аталған екі дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Оның қорытындысы бойынша алдағы уақытта материалдар сот орындарына жіберілетін болады. Елімізде төтенше жағдай жарияланғаннан бастап, бүгінгі күнге дейін Алматы облысында 1969 құқық бұзушылық тіркелген. 37 адам ескерту алса, 75-і айыппұл арқалады. Тағы тәртіпке көнбеген 56 адам қамақ қалынған. Сондықтан полицейлер тәртіп бұзғандар заң алдында жауапқа тартылатынын ескертеді. Мадина Берқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетсу телеарнасы. Енді Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінде 2 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сәйкес, індет 148 мыңға жуық адамның өмірін қиыпты. Дәрігерлерде адам өміріне араша түсіп әлек. 658 мыңнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Жер жаһанда ақпараттар қайта-қайта өзгеріп жатыр. Қазірге COVID-19 вирусы 215 елде тіркеліпті, негізгісі ақ шелі. Мұнда індеттен өлгендер саны Италиядан да асып түсті. 80 мыңға жуықтады, ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1625, Қырғызстанда 568, Ресейде 52 мыңнан асты. Австралияның Сидней қаласында жағажайлар ашылды. Енді тұрғындар суға түсіп, спортпен шұғылданып, серуендей алады. Тек жағажайда құр отыруға тыйым салынған. Сонымен қатар екі адамнан артық жиналуға болмайды. Адамдар өзара 1,5 метр ара қашықтықты сақтаулары шарт. Тұрғындар карантин шараларының жеңілдетілгенін қуанышпен қабылдады. Олар биліктің ескертулерін қатаң сақтауға тырысып жатыр. Жалпы бұл елде 66 мың адам коронавирус жұқтырған, оның 46 мыңы дерттен айыққан. Тайванда қорғаныш бетперделер автомат құрылғыларда ғана сатылып жатыр. Ең алғашқы аппарат ел астанасы Тайбейде қойылды. Алғашқы екі күнде онда 2,5 мың маска сатылыпты. Жергілікті билік мұндай әдіс сатушы мен тұтынушы арасындағы қатынасты азайтады, әрі уақыт үнемдеуге септеп отыр. Алайда мұнымен елдегі медициналық бетперде тапшылығы жойылмай тұр. Әрбір Тайван азаматына 2 аптада 1 рет 9 маска беріліп жатыр.
әйгілі Том мен Джерри мультфильмінің құрастырушысы көз жұмды. Танымал иллюстратор, кинорежиссер Джин Дейч Прагада 95-ке келген шағында өмірден озды. Ол Том мен Джерридің 10 сериясын дайындаған. Бұдан бөлек теңізші Папай туындысының жарық көруіне атсалысқан. Сонымен қатар мультипликатор Манро Нудниксында анимациялық картиналармен қатар Том Террифик сериалының авторы. Өмір жолында аңыз адам еңбектері үшін Оскар сыйлығына ие болған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Күнтізбе бойынша барша мұсылман сәуірдің 24-інде ауыз бекітеді. Төтінше жағдайға байланысты бұл оразада да орасан өзгерістер бар. Өкінішке қарай орталық мешіттерде жұма, тарауық, күнделікті жамағат намаздары уақытша оқылмайды. Көпті жинап ауызашар беруге тыйым салынады. Заманына қарай амалы. Биыл пітір садақаның мөлшері адам басына 370 теңге деп белгіленді. Төтінше жағдайға байланысты пітір садақамен зекетті Каспий кейзет арқылы аударуға болады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы мен банк басшылары тиісті келісім шарт жасасты. Аясында мобильді қосымша іске қосылмақ, оған әр облыс пен республикалық маңызы бар қалалардағы орталық мешіттердің есепшоттары енгізіледі. Онлайн режимді енгізу отандастар қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында көздейді. Халықтың қазір бір алаңдап отырған нәрсесі мына міндет болған, бұл жай садақа емес. Бұл нәрсені дұрыс түсіну керек. Бұл жеке адамның бас тұлғасына ашылған Каспий Голд шот емес. Бұл жерде арнайы облыстық мешіттің заңды шоты белгіленеді. Ол заңды шотқа түскен қаражат арнайы құзырлы орындардың қадағалауымен ол ертеңгі мұң мұқтаждың көп балалы отбасылардың солардың қайырымдылық шаралары ретінде ол жұмсалатын болады. Төтінше жағдай өзара ынтымаққа сын. Пандемия кезінде әлжуаз әлеуметке қарайласып жатқандар көп. Игі істер Көксуда көп ұйымдастырылып жатыр. Мәселен, бүгін аудандағы Әзірбайжан диаспорасы өкілдері өзара бірігіп 40 шақты отбасына азық-түлікпен қаржылай көмек көрсетті. Әмина Құдайберген толықтырады. Төтенше жағдай кезінде кейбір тұрғындарға азық-түлікке шығу, оны жетерліктей мөлшерде алу қиынға түседі. Мұны ескерген көксулуға атқамінерлер жерлестеріне қиын сәтте қолдау танытты. Олар көп балалы, аз қамтылған және мүмкіндігі шектеулі мүшесі бар отбасыларды азық-түлікпен қамтыды. 10 келіден 10 қант макарон өнімдерін үлестірді. Өзімнің мысалы 4 баламыз бар. Ана қиыншылықта осында вирустан аман-есен шығайық. Еліміз тыныш, заманымыз тыныш болып, еліміз аман болсын. Сіздерге көп болып, рахмет айтам осы көмектесіп атқан адамдарға. Біз біргеміз акциясы аясында жомарт жандар күні бойы Балтық би ауылдық округінің 30 жанұясына қол ұшын созды. Мұнымен қоса 6 отбасыға қаржылай көмек көрсетті. Көмек берерде қазақ, орыс, Әзірбайжан деп бөлген жоқ. Әкімдіктен тізім алып, жағдай жоқтарды қамтыды. Во время репрессий казахский народ оказал большую репрессия кезінде қазақ халқы бізге әзірбайжандарға көп көмек көрсетті. Құшағына басты. Біз олардың жақсылығын ешқашан ұмытпаймыз. Біз ұлт пен ұлысқа бөлінбей өзара ынтымақта өмір сүруді осы қазақтардан үйрендік. Ал қайырымдылық қазаққа да әзірбайжан ұлтына да тән қасиет. Барлық кәсіпкерлерді қайырымдылық жасауға шақырамыз. Біз біргеміз акциясы төтенше жағдай жарияланғаннан бері ұйымдастырылып өткізіліп жатыр. Кешегі күні 30 отбасыға көрсетілді көмек. Бүгін міне 30 отбасыға көмектесіп жатыр. Бұл барлық ауылдық округтерді қамтып жатыр. 10 ауылдық округте. Ең үлкен округ бізде Балпық ауылдық округі. Балпық округінің өзінде 1 миллион 500 мың теңгеге 125 отбасына көмек көрсетілді. Қиындықты бөлісе азаяды. Көксу ауданында 567 аз қамтылған отбасы бар. Төтенше жағдай кезінде аудан меценаттары 358 отбасыға 3,5 миллион теңгеге көмек көрсетті. Амина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.